Сәлем достар, YouTube'да қарапайым экономика және оның жүргізушісі мен Нұрғиса Қыдырбайұлы. Біз бүгін жақында ғана Өзбекстанда өткен референдумның қорытындысын және Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиевтің 2040 жылға дейін ел басқара алатыны рас па, соны талқылайтын боламыз. Сөз басында бірден айта кетелік, Өзбекстандағы референдумның қорытындысы бойынша енді Өзбекстан президенті бұрынғыдай 5 жылдан 2 мерзімге емес, 7 жылдан сайланатын болады. Жоқ, Қазақстандағыдай 7 жылдан 1 мерзімге емес, 7 жылдан 2 мерзімге, яғни 14 жылға сайланатын болады. Ал қазіргі президент Шавкат Мирзиевтің осыған дейінгі атқарған уақыт өтілімі жоққа шығарылып, нөлге теңестіріледі. Сонда енді Шавкат Мирзиев алда тағы да 7 жылдан 2 рет сайлану құқығына ие болды. Қалай дерсіз? Бұл Шавкат Мирзиевтің қолынан қалай келді? Енді осыны талдасақ. 30 сәуір күні Өзбекстанда жалпы халықтық референдум болып өтті. Бұған орталық сайлау комиссиясының мәліметінше жалпы халықтың 84% қатысқан. Ал дауыс бергендердің 90,23% президент Шавкат Мирзиевтің реформаларын қолдап дауыс берген. Ал бар болғаны 9,23% ғана қарсы болған көрінеді. Енді міне сол референдумның нәтижесінде Конституцияның 65% жаңаратын болады. Яғни Өзбекстанның бұрынғы Конституциясының тек 3-тен 1 бөлігі ғана қалатын болады. Өзгерістер көп. Мысалы айта кететін болсақ, балаларды кішкентайынан еңбекке жегу, мақта теруге, егістікке, не болмаса мал бағуға қолдануға енді тура ата заңда тыйым салынады. Ол үшін ел азаматтары қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Бұл туралы заң енгізуді Біріккен ұлттар ұйымы мемлекеттен сұрап жүргеніне бірнеше жылдар болған. Олардың талабы орындалды, бірақ бұл үшін ата заңды өзгертудің ешқандай қажеттілігі жоқ еді. Жай ғана қылмыстық кодекске өзгертулер енгізсе де жеткілікті болатын еді. Ал бірақ Өзбекстан үкіметі, Өзбекстан президенті деп айта кетсек те болады, бұл туралы заңды ата заңға, Конституцияға енгізуді жөн көріпті. Елдің басты ата заңына, Конституцияға өзгерістер өте көптеп енді. Соған қарамастан сайлаушыларға референдум кезінде бюллетендерде тек бір ғана сұрақ болды. Сіз елдегі реформаларды қолдайсыз ба? Егер де қолдаймын деп жауап берсеңіз, онда сіз президент Шавкат Мирзиевтің тағы да 14 жылға ел басқаруына мүмкіндік берген азамат боласыз. Егер де жоқ деп жауап берсеңіз, онда сіз елдегі балалардың ары қарай жұмысқа тартылуына мүмкіндік жасап қоясыз. Бұл арқылы Өзбекстан үкіметінің Қазақстан мен Ресей Федерациясынан жаман үлгі алғанын анық байқауға болады. Елдегі кейбір белсенді тұлғалар жоғарғы палатаны, яғни сенатты толықтай таратуды сұрап жүрген болатын. Алайда ел билігі ондай батыл қадамға бармады. Кілең ағайлар мен сығайлар, бұрынғы әкім қаралар, не болмаса билікке жақын азаматтар отыратын сенатты толықтай таратпады. Алайда ондағы адамдардың санын қысқартты. Яғни 45%-ға бұрын 100 адамнан құралатын сенат енді 65 адамнан жасақталатын болады. Бұдан бөлек ел конституциясына елдегі азаматтарды барынша әлеуметтік тұрғыдан қорғау, ерлер мен әйелдерді барынша теңестіру және елдегі өлім жазасына тыйым салу сияқты өзгерістер енгізілген болатын. Дегенмен бұл конституциялық реформаның басты нысаны президент екені бәріне белгілі. Арада бір күннен өткен соң, яғни 1 мамыр күні орталық сайлау комиссиясы заңға толықтай өзгерістер енгізілгені туралы хабарлады. Яғни енді Өзбекстан президентінің өкілеттілік мерзімі 5 жылдан 7 жылға ұзартылды, 2 мерзімнен сайланатын болды. Бұрынғы президенттің өкілеттілік мерзімі алынып тасталып, ол нөлге теңестірілді. Ал енді Шавкат Мирзиевтің қанша жыл президент бола алатынын есептеп көрейік. Өткеннен бастайық. 2016 жыл. Шавкат Мирзиев ең алғаш президент болып сайланған жыл. 5 жылға сайланып еді. 2021 жылы сайлау қайта өтті. 5 жылдан кейін тағы да сайланып алды. Ендігі сайлау 2026 жылға жоспарланған. Яғни енді 7 жылдан 2 рет 14 жыл сайланатын болса, 2026 жылға 14 қосақ 2040 жылға дейін президент бола алады. Ол кезде Шавкат Мирзиевтің жасы 83 жаста болады. Елдің бұрынғы әрі алғашқы президенті Ислам Каримов елді өле-өлгенше басқарды. Ал қазіргі президент Шавкат Мирзиев әлі де қуатты көрінеді. Сондықтан да алдағы 10-14 жылда
елде басшы ауысады дегенге сену қиын. Конституцияға енгізілген бұл өзгерістерге қарап отырып, елдің демократиядан бір жола баз кешіп, диктатураға қарай толықтай бет бұрғанын айтсақ болады. Алайда, әділеттілік үшін айтуға міндеттіміз. Дәл қазір Өзбекстандағы халықтың басым бөлігі қазіргі президент Шавкат Мирзиевті қолдайды, оның реформаларына сенеді, оны реформатор ретінде қабылдайды. Яғни елде бұрынғы президент Ислам Каримовтың кезіндегідей бірнеше әлеуметтік бюрократиялық кедергілер жойылды. Елде валюталық реформа жүргізілді. Енді ел азаматтары үшін доллар мен евро қолжетімді болды. Әрине бұрынғыдан қарағанда. Соған қарамастан, бүгінде елдегі коммерциялық банктерде еркін айналымда жүрген шетелдік валютаны, долларда не болмаса евроны табу өте қиын. Құзырлы органдар бұрынғыдай бизнестің соңына түсіп қуғын-сүргін ұйымдастырмады, қыспаққа алмады. Соның арқасында Мирзиев ел басқарып тұрған тұста Өзбекстандағы жеңіл өнеркәсіп, жалпы кәсіпкерлік жақсы дамыды. Алайда, жалпы Өзбекстан халқы ғана емес, Қазақстанның кейбір азаматтары да сүйсіне қарайтын, сүйкімді басшы болған Шавкат Мирзиев неліктен өзінің қадірін бұлайша түсірді? Ол неліктен диктатураны таңдады? Мирзиев өзінің орнын босатып беруге асықпайды. Себебі ол кері қайту нүктесінен асып кетті. Оған енді кері қайтарға жол жоқ. Мирзиевқа билік ақша үшін не болмаса бизнес үшін емес, өзінің және жақындарының бас амандығы үшін керек. Себебі өзіне дейінгі президенттің қызына Гүлнара Каримоваға не жасағаны өзіне ғана мәлім. Бұл трагедия өзіне және отбасына айналып келгенін ол да қаламайды. Барынша билікте ұзақ қалуға тырысады. Бұл тек Шавкат Мирзиевке ғана тиесілі айтылған сөз емес. Яғни жер бетіндегі барлық диктаторлар солай жасаған. Яғни өзінің алғашқы жасаған қылмысын жасау үшін тағы да бір қылмыс жасау керек болады. Ал ол қылмысты жасыру үшін билікте ұзақ отыру керек. Міне, билікке деген махаббаттың құпиясы да осында. Бұл видеода экономикалық емес, саяси тақырыптар көп қозғалды деп таңырқаған боларсыз. Бұған себеп осыдан 8 ай бұрын біз Өзбекстанның экономикасы туралы толықтай талдау жасаған видеомызды шығарған болатынбыз. Ол видеода Орталық Азияның жолбарысына айналып келе жатқан Өзбекстан экономикасы жайлы, оның өсімі, өткені және қазіргісі жайлы айтқан болатынбыз. Біз сіздер үшін комментарий бөлімін ашық қалдырдық. Алайда бұл видео бір ұлтты не болмаса бір мемлекетті төмендету үшін түсірілген жоқ. Сондықтан да ол жерде ұлттар мен мемлекеттердің ұлылығы жайлы дауласудың ешқандай қажеті жоқ. Біз сіздерге Өзбекстан экономикасы жайлы видео жасадық деп едік қой. Дәл сол видео қазір экраныңызға шығып та тұрған болар. Міндетті түрде сол сілтеме арқылы өтіп, Өзбекстан экономикасы туралы жасаған видеомызды толықтай көріп шығыңыз. Сіздермен бірге болған мен, Қарапайым экономика арнасы Нұрғиса Қыдырбайұлы. Арнаға тіркеліңіз, лайк басыңыз, саналы пікір қалдырыңыз. Аман, сау болыңыз.